хоккейдің саңылағы сыр елінде шайбалы хоккейден алты құрлыққа аты мәшқұр шон Скинер сыр бойлық балғын хоккейшілермен жазғы кемп өткізді ол шебелік сағатында спортшы өрендерге хоккейдің қыр сырын үйретіп кәсіби тәжірибесімен бөлісті шон скиннер шайбалы хоккейден әлемдік дәрежедегі бапкер дриблингтің дарабозы Жақыт мансабында ұлттар хоккей лигасының жеті бірдей тобын жаттықтырып олимпиадалық құрамаларды бап баптаған әлемнің 45 елінде шеберлік сабақтарын өткізген ол сидней крозби александр Авечкин, Джеф скиннер эрик Стал, Брет маршан томаш Татарсында сынды ойыншыларды бәйгеге қосқан енді міне жас қарымын байқау үшін сыр еліне ат отыр Yeah, came here because we're doing a uh, specialized stick handling training session біздің uh, мұнда келудегі басты мақсатымыз жергілікті хоккейшілердің қарымын байқап оларға дриблингті дұрыс жасауды үйрету және нәтиже шығару қазір балаларға 150 түрлі дриблинг жаттығулары мен 25 дұрыс қозғалуға арналған жаттығуларды үйретіп жатырмыз бұл шайбалы хоккейдегі маңызды компоненттер қызылордалық бүлдіршіндер мені жатыр олар әрбір жаттығуларды ыжақаттылықпен орындауда бес күннің ішінде балалардың деңгейі едәуір өсті барша қызылордалықтарға жазғы кемпті ұйымдастырушыларға алғысымды айтамын шон скинер носит огромный вклад в развитие хоккея шон хоккейдің дамуына сүбелі үлесін қосқан маман әлемдік дәрежедегі бапкердің біздің қаламызға келіп спортшыларымызбен бірге жаттығу өткізіп жатқанына біз әлі сене алмай тұрмыз Нұрсултан қаласына келді дегенді естеген соң біз де шасап жасап көрген едік шон қуана келісті білікті бапкердің сыр еліне атпасын басын бұрғанына балалар да дән риза